Қуақ, қуақ, қуақ. Кеш, сен білесің бе, біздің Ер-Сұлтанның көп деген киімдер бар. Қуақ, қуақ, мен бәрін білемін, өйткені болдымын. Ой, сен мақтаншақсың. Аға, мен мақтаншақ емеспін. О, сәлем, достар. Сендер... О, сәлем, достар. Балапан мен Кешаның айтысын тамашалап отырып, бала боп бағдарламасың басталғанда байқамай қалған шығарсыңдар. Yeah. Солай ма? Ер-Сұлтан. Yeah. Балапан айта, сенің көп деген киімдерің бар екен. Иә, негізі менің көп киімдерім бар. Ал Кеша болса, ол киімдерің барлығын біледі екен. Ер-Сұлтан, мен сенің киімдерің бәрін көріп алдым ғой. Мен де білемін. Ендеше, біздің костюмдеріміз бар, әртүрлі киімдері бар Ер-Сұлтанның, иә? Құтқарушының киімдері бар, солардың барлығын біздің достарымыз қаншалықты біледі екен. Сынап көрейік пе? Сынап көрейік. Алақай, біз киімдерді көреміз. Ер-Сұлтан, сенің киімдерің көп қой, иә? Иә, менің киімдерім көп. Ал мен болсам бәрін білемін, мен бәрін білемін. Мақтаншақ болма. Жоқ, мен шын айтамын, бәрін білемін. Ер-Сұлтан, ендеше көрсетейік біздің достарымызға киімдерін. Иә, достар, мен қазір келем. Алақай, біз Ер-Сұлтанның қазір киімдерін көреміз. Ер-Сұлтанның киімдері өте көшті. Ол үйткені сондай батыр, өзі мұқты. Ал бірінші киімі қазір қандай болады? Сен айтпа, Балапан. Мен өзім тау болам. Білесің бе, мен үйткені мен ең ақылды қоспын. О, алақай, Ер-Сұлтан келеді. Мен келдім, мен қандай киімім? Ой, мен білем. Бұл шетел жәртем ғой. Ер-Сұлтан, Кеша, сен таба алмай қалдың, бұл жедел жәрдем емес. Қазір тұра тұрыңдар, мен ойланып алайын. Бол, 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 бол. Таптым, бұл полиция. Қай полиция? Білмейсің ба, бұл солдат әскерінің киімі. Иә, бұл әскери қызметтің киімі ғой. Және де бұл өрт сөндірушінің киіміне ұқсайды, иә? Мысалға мен қазір білесің бе? Мына жерде мынандай тетігі бар. О, міне өшіріп қойдым, мен білемін. Біздің тағы киіміміз бар ғой, Ер-Сұлтан. Иә. Yeah. Ендеше сен келесі киімді киіп кел. Кеша мен Балапан қазір сенің тағы да қандай киімдерің бар екенін көрсін. Ал, кеттік. О, Ер-Сұлтан біздің сиқыршы сияқты. Тағы да Ер-Сұлтан келе жатыр, Ер-Сұлтан. Ой, мынау қорқынышты, ой, біз қорқамыз. Қорқпасын дұрыс ей, мен Бэтменмін ғой. Бэтменсің ба? Сен барлық достарға көмектесесің ғой, е? Иә, көмектесем. Ой, достар, бұл Бэтменнің киімі екен ғой. Яғни барлық достарға көмектесетін. Тамаша, ал Ер-Сұлтан, бізде тағы қандай киім бар? Қанекей біздің Кеша мен Балапанға көрсетейік. Жылдам, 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 жылдам. Мен тағы да тауып аламын. Балапан, сен маған қайта-қайта бөгет жасамаш, кедергі жасамаш. Мен саған кедергі жасап тұрған жоқпын деймін мен саған. Сен өзің таба алмайсың, білмейсің. Мен Ер-Сұлтанның ең жақын досымын. Сондықтан мен барлық оның қандай ойыншықтары бар, қандай киімдері бар, мен барлығын білемін. Өйткені мен ең ақылды қоспын. Мақтаншақ, мақтаншақ, мақтаншақ. Мен мақтаншақ емеспін, мен мақтаншақ емеспін деймін, мақтаншақ. Қазір Ер-Сұлтан келсін, сосын келесі киімді тағы да таба алмасаң, онда сен мақтаншақ боласың. Ха, көреміз ендеше, қазір кімнің мақтаншақ екен. О, Ер-Сұлтан келді. Сәлем, ұста. Сен тап тамаша, ерекше киім киіп келген екенсің. Иә. Yeah. Қазір мен табам, оның киімінің түсі менікі сияқты қып-қызыл. Яғни мен сияқты қып-қызыл. Ол кім? Ол отбасында? Ха-ха-ха-ха, сен тағы да табылмады ол оты мен. Сендер, Балапан, енді сен тап. Мен білемін. Ол деген. Ол үй күтушісі ғой ол. Сен де табалмадың. Сендер не білмейсіндер ме? Мен өрт сөндірушімін ғой. Өрт сөндірушінің киімі ғой бұл. Сен алдында ғана барлық достарға осы киімді киіп келіп көмектескен едің ғой. Жарайды, мен енді сенімен келісемін. Есеп бірде бір, екеуміз де табалмадық. Жарайды. Ендеше келесі киімді тамашалайық. Жарайды, мен қазір келем. О, біз Ер-Сұлтанның енді соңғы киіп келетін киімін таба аламыз. Ей, сен Балапан, мен саған айттым ғой, мен барлығын білемін, бірақ сен маған кедергі жасап қоймай тұрсың. Мен саған кедергі
мен саған кедергі жасап тұрған жоқпын. Сен жай ғана мақтаншақ, ақымақ құсың. Мен ақымақ емеспін, мен мақтаншақ емеспін, мен бәрін білем. Уау! Уау! Кім келді мына өрмекші ғой? Өрмекші! Ана қорқам, өрмекші! Сендер не білмесіңдер ме? Мен ғой Ерсұлтан. Ерсұлтан! Уау, Ерсұлтан келді, Ерсұлтан екен ғой бұл! Иә, Ерсұлтан, бұл өрмекші адам, өрмекші адам. Мен де таптым, мен де таптым, мен де әкелгісті, біз екеуміз бірге таптық. Иә, мінекей достар, бүгін Кеша мен Балапанның айтысында Ерсұлтан көп деген киім түрлерін көрсетті. Ол киімдер тектен-тек емес, ол, яғни біздің жәнді құтқарушы достарымыз, және де өздерің күнделікті көріп жүрген көптеген қызмет түрлеріне киетін арнайы киімдер. Киімдер. Ендеше, Ерсұлтан, не істейік? Кім бүгін кім жеңді? Бүгін. Мен жеңдім. Жоқ, мен жеңдім. Теңге-тең болды бұл. Екеуі де теңге-тең болсын, үйткені достық. Достық жеңсін. Достық жеңген жерде қашанда береке бірлік болады. Ал қане, Ерсұлтан, бетперден шеш маскаңды. Қанеке түріңді көрсетші, нақты сен бекен. Ха-ха, Ерсұлтан екен бұл. Осымен, достар, бүгінгі Ерсұлтанның Кеша мен Балапанға көрсеткен киімдері аяқталды. Және де ол киімдердің барлығын біздің бағдарламамыздағы ойындардан көре аласыңдар. Бүгін теңге-тең. Сондықтан, достар, сендер төбелеспеңдер екіншілай, жарай ма? Жарайды, мен төбелеспеймін. Жарайды, мен де төбелеспеймін. Бірақ сен сонда да мақтаншақсың дейді. Екеуі бір-бір мақтаншақ деп жатыр. Жоқ, ешкім мақтаншақ емес. Барлық киімдерді сендер боп, біз боп, және де біздің достарымыз боп таптық. Сау болыңдар! Сау болыңдар! Сау болыңдар!